Қалың аталарың құтты болсын. Өрімбек екеуің бақытты, мәнді, сәнді, үбірлі шүбірлі, үлкен өнегелі, дәулетті отбасы болыңыздар. Біздің әулетіміздің ұрпағын көбейтетін, шаңырағымызды қуанышқа бөлейтін, тек нұрыңды шашып жүретін ибалы, ақ жаулықты ана атанып, үлгілі келін болғайсың. Бақытты болыңдар. Жеңгелердің көрімдігі. Ал бәрекелді, қызымыз мінекей сырғалым аталды. Құтты болсын. Өрістеріңіз кеңейіп жатыр. Енді құда деп айтуға толық негіз бар деп ойлаймыз. Бата беріп жіберсеңіздер. Әмин дейді. Батаны қайсыңыз бересіздер? Бата беріп жіберсеңіздер. Қазір, бір.